Ассалому алейкум дейді. Мен отбасы жайында ерлі-зайыптылар арасындағы жайтқа қатысты сұрақ қойғым келеді дейді бір бауырымыз. Мен әйелімді қатты жақсы көремін дейді. Ұрыспаймын, ұрмаймын. Қай жағдайды да жаймен айтып жеткіземін дейді. Бірақ менің әйелім көбінесе осы үндемейтіндіктен шектен тыс шығып жатады дейді. Мен ойлаймын, бұл еркелік пе, не істесем болады. Кейде сыймай айқайлап ұрғым келеді дейді. Бірақ өзімді үнсіздікпен ұстаймын дейді. Не істесем болады, жауап беріңізші, Ақтөбеден хабарласып отырмын дейді. Әйелді жақсы көру деген тек қана үндемей жүру емес. Немесе әйелге қарап екі ауыз хәй деп сөйлеген ол әйелді жек көру емес. Өзі үйдің ішінде еркек болғаның кейін еркектің айбыны болу керек. Әйел адамдарда осын жақсы түсіну керек. Әйел адамда еркек егер зұлымдық қылмаса, әке шешеңнен боқтамаса, бетіңнен ұрмаса, сені тығырыққа тіремесе, онда бір пәс сенде күйеуіңнің күйеу сияқты жүрген тұрғанын, еркек сияқты ерекше мінезінің болғанын қалауың керек. Негізгі әйел адам өзінің еркегінің әй деген даусына кейде қуану керек. Себебі еркек егер айбынсыз болса, ол үйдің ішінен абырой кете бастайды. Ол үйді басынатындар көбейе бастайды. Ол үйдің әйелін басынатын, қызын басынатын, баласын басынатын адамдар ағайын туыстың ішінен де табылады. Сондықтан кішкене еркектің айбынды, мінезді болғандығы бұл ол отбасы үшін қайырлы. Бірақ әлбетте ол мінезділік деген сөз бағанағыдай әйелді ұрып соғып, қорлап, әке шешесінен түк қормай боқтайтын шектен шығушылыққа баспау керек. Тіптен кейбір ағаларымыз, көкелеріміз бәйбішесі қайтыс болғаннан кейін екі иығы салбырап тез қартайып кетеді. Соның негізгі себептерінің бірі оған кішкене айғайлап ішіндегі энергиясын шығарып, кейде бір қодыраңдап бәйбішесіне жаңағы 5 минутта дайын болатын шайды неғып 3 минутта дайындамадың деп әй деп отыратын, әй мына қонақ келді дастархан жайыңдар, немесе әй мына балаларды анжақ алып кетіңдер, әй мына жер неге шашылып жатыр деп еркек адамның бір жалықтырмайтындай дәрежеде, ағыр қылмайтын дәрежеде аз кем үйдің ішінен даусының шығып отыруы еркекке ем екен. Еркектің сол айғырдың кісінегені секілді, әтештің таңертең шақырғаны секілді үйдің ішінде отырып әй деген даусы шықпай қалса, ол еркек жайлап ауыра бастайды екен. Ауруға, қарттыққа, әлжуаздыққа қарай бойыра бастайды екен. Сондықтан аталарымыздың кейде таяғының ұшы апамызға тиіп кетіп жататыны, немесе кейде аталарымыздың айбындылығынан ол отырған бөлмеге кейбір келіндердің кіре алмай жататындығы ол атамыздың жамандығынан емес, оның еркектік қасиетінің сақталғандығынан болады екен. Сондықтан бауырым, сізге айтарым, ортасын ұстауымыз керек қой қай кезде де. Ортасы деген сіз жатын бөлме дейміз ғой, енді спальни. Сол спальниңізде әйеліңізге қандай жұмсақ сөзіңізді, қандай махаббат сөзіңізді, қандай ыстық махаббатыңызды арнасаңыз арнаңыз. Бірақ жалпы үйдің ішінде, жалпы өмірде бәрібір сіздің бір еркектік шешіміңіз, еркектік бір айбыныңыз міндетті түрде көрініп тұру керек. Енді тауық пенен әтештің өзін қоразды қараңызшы. Егер қораз қоқиланып жүрмесе, қытқыттап қасындағы тауықтарға жемге шақырмаса, шарбақтың үстіне отырып ап, көкаракулап жаңағы алланы ұлықтап өзінің несін әтештік даусын шығармаса, тауық пен қораздың не айырмашылығы бар? Айғыр екеш айғыр жер тарпып кісінеп, жалын төмен салып, үйірін қайырып, бір пәс жаңағы биенің желкесінен тістеп жіберіп, бір пәс жаңағы кейбір құнан менен жабағыларды ықтырып жібермесе, оның айғырдың биеден не айырмашылығы бар?